әр түрлі жастағы көрермендерге арналған. Пайғамбарымыз Мұхаммед, оған Алланың салауаты мен сәлемі болсын, Алла тағала үшін қаланың ең жақсы орындары мешіттері дейді. Иә, мешіт мұсылманның құдайға құлшылық жасап, тәубе қылар. Хакім Абайша айтқанда, қияметшіл дүниенің кірінен тазарып, бар арман үмітін ақтарып, дұға қылатын қадірлі үйі. Ал мешіт қабырғасынан уағыз тыңдап, білімін жетілдіріп, сауатымды арттырамын, ұстаздан тәлім аламын деген мүміндер үшін тәрбие ордасы. Елордадағы осындай 8 орданың қатарын тағы бір мешіт толықтырды. Ислам үмбетінің ең ұлықта қасиетті Рамазан айы қарсаңында Астанада күннен қуат алатын қондырғылары бар су жаңа эко мешіттің пайдалануға берілгені көпшілігіңізге мәлім. Бүгін біз Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы республикалық діни бірлестігінің тапсырысымен салынған әлемде баламасы жоқ мешітте қонақтамыз. Астана қаласы Қосшығұлұлы көшесінің тұрғыны Дана Қанатқызы жаңа мешіттің бірнеше күннің ішінде халықтың көз қуанышына айналғанын айтады. Бұрын қаланың бұл шетінде Алланың үйі болмағанын, қандай да бір мешітке барып келу үшін әжеп тәуір әуреге түскенін жеткізген ол, бұдан былай үйінің маңына қазық қаққан құтханаға құтты қонақ болмаққа ниеттеніп отыр. Біздің ауданда бұрын-соңды мешіт болмайтын. Біз баламызбен осындай өзенді жағалап, серуендеп келеміз. Жалпы осы мешіт салынғалы бері біз өте қуаныштымыз. Бұл орналасқан жерде өте жақсы. Баламен колескаға салып, осында өзенді жағалап келеміз. Жолдасым жұмыста болғанда біз бос уақытымызды осы Рамазан айында осында өткізіп жатырмыз. Елордадағы құлшылық үйі бұған дейінгі мешіттерге еш ұқсамайды. Сәулетшілер авангард стилі негізінде мешіттің қазақстандық ерекше үлгісін жасап шығаруға тырысқан екен. Ал мұнараның биігінен қарағанда жаңа мешіт ашылып тұрған гүлге ұқсайды. Содан болар халық арасында мінәжат үйі Алланың гүлі аталып кетті. Мешіттің бірінші қазығы 2016 жылдың 30 қарашасында қағылып, бас аяғы 16 айда салынып бітті. Бұған дейін қаланың бұл шеті адам аяғы баспайтын ми батпақ болғанын айтқан жаңа мешіттің бас имамы бұдан қандай мешіт шығады деп сенімсіздік қылған адамдардың да болғанын айтады. Сөйтіп ештеңеге қарамастан осы жерге алғашқы шегесін қаққан едік. Ақыры салған адамдардың ниетіне қарай мешітіміз ораза қарсаңында ашылды дейді. Мұны ықшам ауданы әсіресе көп мемлекеттік қызметтегі кісілер тұрады. Көп үнді үй тұрған үйлер, сол мемлекеттің бағдарламасымен салынған үйлер. Сонда енді әр бір жерде біздің қаланың енді сәулетшілер ол жерде мешіт керек екендігін мысалы бәрін белгілеп қояды. Бірақ осы мешітте де осы азаматтар осы шағын орамға бір мешіт тұрғызайық деген ниетпен енді айнала іздеп осы жерді тауып, енді жалпы сол ел азаматтарының бастамасымен енді оның несі жоқ, мына Жақсыбеков әулеттері сол кісілер бастап, ол кісімен көп әріптестері. Мен мысал 30-дан астам сол әріптестері ол кісінің бірге осы мешітке көмектесіп, яғни тұрғызуына атсалысты. Бүгінде мешіттің ғимараты да жері де Қазақстан мұсылмандарының діни басқармасына тапсырылды. Құлшылық үйіне басқарманың төралқа шешімімен Қазақстан Республикасы президенті әкімшілігінің басшысы Әділбек Жақсыбековтың әкесі Рыскелді Қажының атын беру ұйғарылды. Мекке болсын, Медине болсын, сахабалардың, танымал адамдардың атымен ашылған мешіттер көп. Рыскелді Қажының да халыққа туған жеріне сіңірген еңбегі зор. Мысалы, Елордада ең бірінші Сәдуақас Қажы Ғылмани мешіті салынды. Одан кейін Нұр Астана бой көтерді. Соның басқасында Рыскелді Қажы жүрген екен. Сондықтан оның ұрпақтары Алланың разылығы үшін осындай мешіт салып беріп отыр. Адам үй салса, өзі пайдаланады, өзі тұрады. Ал мешітті кім салса да, халықтың игілігі үшін салынады дейді Жақия Қажы. Алла Тағала Құранда кімде-кім бір құстың ұясындай бір мешіт салса, Алла Тағала оған жәннаттан сарайлар салып береді. Осы жерде бұл аяттың мағынасын біздің муфассир ғалымдар сондай деп баға береді. Яғни оны түсіндіреді. Яғни бұлай ойласақ, құстың ұясындай ол маңдайымызда басымызда бір сәжде қылуға да сыймайды ғой. А оның мағынасы кімде кім осы Алланың үйі мешеттің салуына осындай кішкентай үлесін қосса, бір кірпіші болса да, бір шегесі болса да,
Sonun bir cağından bir kumak tesken olsa da Allah Teala sul savaptı, sul adamı da buyuradı. Yani sonuçtan meşetin indi salığının oranı gerekse, o meşet salınıp onun içinde azan ayetip iki bas namaz okundan ki o meşet vakf bu bir septeline de vakf Allah'ınki. Yani bu ciğerimin meşet beri Allah Teala'nın huzurunda buladı. Akşankan meşit ғимараты ұлттық нақыштағы ою өрнекпен безендіріліп, постмодернистік стилде өрнектелген. Негізгі ғимарат үш бұрышты көлбеу қабырғаларымен күмбезден тұратын күрделі пішінде тұрғызылған. Мұнараға дейін, мұнараға адам кіреді. Да, оны бәрі, мынаны айтып отырмын, мына асыл тас травертин деген, мына жерде травертин, мына травертин істеді. Сәулетші Сағындық Жанболатовтың сөзінше, осыған ұқсас мешіттер Малайзия, Германия, Якутия мен Араб елдерінде бар. Негізгі ғимарат күрделі әрі жартылай сфералық нысанды елестетеді. Оның қабырғалары үш бұрышына сүйірленіп, диаметрі 26 метрлік күмбезбен жалғасқан. Мешіттің сыртқы дизайны гүлді әрі алмас тасының қырларын еске салады. Бізде бір конкурс қатысқанбыз, неге Якутияда. Якутияда білесіздер, жаңа неге алмас дейді. Бірденс дейді, сонда біз 4-5 сет коммунир барғанда, сон маған ұнап қалды, алмазды қалай істеді екен, Якуттың бауырларымыз көрдім. Сонда біз соны қарағанда, гранинді қарап қарағанда, сөйтіп ойладық, солай алмаз, инжур маржанды сияқты, соны қырмен істедік, жерде қарағанда біз кіші көтердік асын. Неге? Сіздер ішінде қарағанда жаңа өзенді есілді көресіздер. Прямо панорама сияқты әдемі адамдар келген адамдар өте жақсы. Бір жағынан анда қайып келе жатқанда, кемеге жатқанда біздің мешіт көрінсіз деп о жақтан да қарадық. Көлемі 3695 шаршы метр болатын мешіт жайғасқан жер учаскесінің аумағы 1,144 гектар. Күмбездің диаметрі 20 метр, ғимараттың диаметрі 53 метр, биіктігі 26 метр. Жаңа мешіт Астананың Сарыарқа ауданындағы С-409 көшесінде орналасқан. Мешіт үлкен бір залдан және екінші қабаттағы балконнан тұрады. Құрылысшылардың есебінше мешітке бір мезетте 800 ер адам, екінші қабатындағы әйелдер залына 250 адам сияды. Бірақ мешіт қызметкерлерінің есебінше бірінші қабаттағы залға 1500 ер адам, екінші қабатқа 500 адам сияды. Өйткені зал 20 қатардан тұрады, әрбір қатарға 75 адам сияды. Біз намазда тұру тәртібі бойынша санап отырмыз, ал құрылысшылар шаршы метр есебімен санайды дейді. Сосын молда шығатын жері өздерің көрдіңіздер өте жеңіл. Біз ойымыз, осы дініміз ақ дін ғой енді. Ақ жүрекпен, оймен соған келеміз. Іші бәрі аппақ болды. Және бұған қатынасқан Газиз Ешкенов деген дизайнер, Алматының дизайнері. Ол Алматының метрос деген өте керемет дизайнер. Соны біз екеуміз интерьерді шешкенде, біз кәдімгі мешіт дегенде қазақтың ой өрнегін салып едік. Но бір жаңа қарады келмеді екен. Ішіндегі формасы өте әдемі. Жаңа газет маған айтады, ағасы бұған көп ой өрнек салмайық қояқ. Форманың арасында ғаны кішкене ғана қазіргі заман деген жаңа форманы мистик. Ой өрнегі қазіргі заманның ой өрнегі. Енді әйелдер екінші жаңа қабатта тұрғанда артын қараңыз. Әліп әдемі гүлмен істедік. Жасыл, қызыл деп ол көрінбейді. Әйелдер оңда отырғанда гүл сияқты отырады. Бұлай қарағанда, ішіне бұлай жүргенде, астына жүрсінде, үстіне қарасаңызда бәрі аппақ. Кішкене ғана оны орысша айтқанда бежевый цвет дейді. Астында кілемді қараңыз. Онда да алап ес емес. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының төрағасы Серікбай Қажы Ораздың бұйрығымен Рыскелді Қажы мешітінің бас имамы болып, осыған дейін Елордадағы Кунта Қажы атындағы мешіттің имамы қызметін атқарған Шапағат медалінің иегері. Қазақстан халқы ассамблеясының мүшесі. Бұрынғы Жезқазған облысының құрметті азаматы Жақия Қажы Ысмайылов тағайындалды. Өзім 87 жыл сол оқуын бітіргеннен кейін келіп Қарағандының бір мешітінде бір имам болдым. Одан кейін 88 тек мен Ратбек Қажы Нысанбайұлы сол уақыттың қази Жезқазған қаласына барып облыстық имам деп сол жерде сайланды. 90-шы жылдар мен сол жерде үлкен бір мекеменің көмегімен Жезқазған түсті метал соның басшылығымен келісіп, мешітті, медресені салып алдым. Сонда Алланың қалауымен 15 жыл бас имам болып істедім. Көп шәкірттер тәрбиеледік. Енді алғашқы мешіттер, мысалы қазір сол шәкірттерімнің бір төртеуі облысының өкіл имамы қызметін атқарды. Ондан кейін мына Астананың мына Шейх Кунта Қажы мешіті бар. Соған келіп, бұл жерге де Құдайға шүкір сол өзіміз бастап
7-8 yıl sol жерде кызмет аткардым. Энди Астанада жүргөн соң ошо мешеттин курулушуна биринчи келип бата бердик. Ундан кийин ушундай тилектес болуп жүрдүк. İnşallah mana bugün ушу мешет bitkenden keyin Hazreti Müfti Serikbay Hacı Satıbaldıoğlu Hazret çakırıp indi bizde de sol imamdardı karap sol jasıngız indi ülken tecrübeniz var. Ушу мешетти сизге тапсырамыз деп сондай сенім билдирди. Жаңа мешіт архитектуралық пішінімен ғана емес, күннен қуат алатын қондырғылармен жабдықталғанымен де ерекшеленеді. Жоба авторларының айтуынша, ғимаратты жылытуға және жарықпен қамтамасыз етуге сол қондырғылар пайдаланылады. Жаңа нысан еуропалық компаниялардың қондырғыларымен, тиімділігі жоғары қуат үнемдейтін желдеткіш жүйесі және күннен қуат алатын көлемі 1295 шаршы метрді құрайтын панельдермен жабдықталған. Көрдіңіздер, Австрия мемлекетінің берген сертификаты бұл әлемде бірінші осындай мешет болып тұр. Әлемде осындай технологиямен пайдаланып жүрген объектілер үшеу болса, біреу бір үй, тұрғын үй Дубайда екен, біреуі Қытайда бір не екен. Ал мешет жалғыз Қазақстанда біздің Астананың төрінде. Және осы мешеттің басқа да шығындары, мысалы жылу жүйесін осының арқасында 61% үнемдедік. Yani azaytıp. Meşitte hazırge bir bas imam, iki naib imam және 5 уақыт азан шақыратын азаншы бар. Негізгі діни қызметкерлер осы. Ал шаруашылық жағынан іс жүргізуші, есепші, мешіт тазалықшылары, күзетшілер бар екен. Енді бұл мешітке келген мақсат сол шетелде оқыған білімді осы халыққа жеткізу. Осы мешітке келгеннен кейін сол халықты әртүрлі теріс ағымдардан сақтандыру. Радикал топтардан. İslam dinine kandı kajerlerinde karşılığı var. Mesela olsun, kajerinde mesela olsun saygı ilet. Halkı sonu saktandırı. Onun üstünde Kur'an yürütü, İslam bilimlerini yürütü, Arap'ın yürütü, tajüt şekilde nesillerden yürütü ve yetimiz var inşallah. 12 yaşında Kur'an cata bildim. Sol burunda başka meşitte de ötkemin. Şimdi o bir yıl o meşitke ötkizdi. Şimdi Kulay aşkı sol 4 gün oldu. Ақырындап күнде бір парадан та бір көмекшім бар. Екі қари болып өтеміз екеуміз. Абдумалик деген қари, ол кісі Қарағандыдан. Сол иншалла солай өткізіп отырмыз ақырындап хатымда. Мешіттің солтүстік беткейіндегі биіктігі 43,5 метр мұнарасы Алланың сөзін параққа түсірген қауырсынның пішінінде тұрғызылған. Мешіт басқарушысы Руслан Абдуллаевтың сөзінше, нысан құрылысына тек қазақстандық материалдар мен бұйымдар пайдаланылған. Бірінші қабатта әйелдер мен ерлер үшін екі бөлік киім шешетін орындар мен аяқ киім қоятын сөрелер бар. Тахарат алатын орындар да көп адам сиятындай кең етіп салынған. Сондай-ақ мешітке кіреберісте мүмкіндігі шектеулі адамдардың ғимаратқа кіріп шығуына арналған көтергіш құрылғылар орнатылған. Теледидарда не істеген ашылған мешіттің жаңа мешіт ашылды деп. Сыртын көрдім бірақ телевизордан көрсетті. Әдейі келдім мен бүгін. Негізі бұл аймақта тұрмаймын, бұл районда тұрмаймын. Көруге келдім. Ұнады маған, жақсы екен. Жеңіл демаласың, жақсы демаласың. Таза, іші, биік, жақсы. Өте үлкен де емес, кішкентай да емес. Сол мына жерден маған бұйырды, мен былай-былай өтіп жүрші едік. Қыстай мал мешіт салынып жатқанын көріп жүрдік. Өзі әдемі салынып, есі де бір басқаша екен әдемі. Соны бүгін бір сәт түсіп, мынау Рамазан айы барша халыққа сол қабыл болсын. Сол бүгін аруақтарға дұға оқып шығайын деп, көріп қайтайын деп, өте әдемі тамаша салыныпты. Осы ашылған Эко мешітін осы Инстаграм желісіндегі асыларына парақшасынан көріп келіп отырмыз. Енді мешіт әдемі, жалпы керемет. Алла разы болсын осы істеп жатқан адамдарға. Күмбезі ұзақтан көз тартқан құтты мекен, қай тұрғыдан алсақ та әркімге жақсы ой салып, ізгі амалдар сыбырлайтындай. Қалаларымыздың мешіттермен безенуі, мешіттеріміздің жамағатпен көркеюі, еліміздің мерейін, халқымыздың берекесін арттырар игілігі мейнемене.